Сәрсенбі және Камила қыздарыңыз оралды эфирге. Қошеметтеп қояйық. Ой, Камила. Сағынып қалдым, сағынып қалдым Шақ мырза сіздерді, бірақ ой байыпсың әлі. Ал керек болса. Кеше қайда болдың? Жауапкершілік қайда деп жатырмын Мейірбек мына жерде. Бір отчет беріп жіберейін енді. Иә, есеп бер. Баламды дәрігерге апарған едім. Иә, сосын. Иә. Сосын жаңағы бұрынғы өзімнің әлі компанияның да шаруаларын тындырғанымдай. Иә, иә, иә. Оның барлығы жоспарланған, иә. Сондықтан аяқ астынан емес, қатысушылар сияқты рұқсат қой негіз олай, иә. Мейірбек рұқсат берсе болды. Кеше біраз өзгерістер болып кетіпті ғой Шақ мырза. Ой, Камила, бір күн болмап едің мына жерде, мүмкін емес дейтіндей өзгерістер болды ғой. Мысалы Шынар мен Олжас мойындады сезімдері. Айттым мен кезінде аяулымға, бірақ кеше аяулым өзіме өзім ашуланып тұрмын деп жылады мына жерде. Шынар, мен жеңімпазмын деді, жігітіңе ие болмасаң, маған кетіп қалса мен не істеймін деп. Олжас, мына жерде кәдімгі бір Оскар сыйлығы сияқты кәдімгі қолдан қолға ұсынылды былай. Мен инстаграмды ашып қалсам, Олжастың парақшасында сурет тұр. Аяулымға ұқсамайды, бүйтіп қараймын, үлкейтем. Келесінен қарасам, Шынар, не болып жатыр деп бірден бір болайықтың парақшасына өтсем, осындай жағдайлар болып қапты. Және Олжасты ұсыну мерекелік кешінің бас жүргізушісі Жаңылхан болды. Жаңылханның ұйымдастыруымен екен бәрі. Солай болып жатыр енді, солай болып жатыр. Қалайсың, Олжас, жақсы ма? Жақсы, шүкір. Ойдағыдай барлығы. Қайырлы таң баршаңызға. Өздеріңізді қалайсыздар? Бізде бәрі керемет. Қалай екен енді? Жаңа өмір, жаңа адамға тиесілісің. Жоқ, тиесілі емес. Жақсы барлығы, керемет көңіл күйде. Әлі тиесілі емессің ба не? Тиесілі дегенде, Шақ мырза, мен зат емеспін ғой, өз өзімді біреуге ұсынғандай. Неге адамда тиесілі болады? Мен мысалы өзімнің жарыма тиесілі. Жоқ, маған біреу тиесілі болмаса, мен біреуге тиесілі боламын. Сонда қарашы, Шынар айтып отырғаны. Сен маған адал боласың, ал мен жай боламын. Жоқ, Шақ мырза, тиесілі дегенде, мен мысалы қызды өзімнің үйіме алып кетемін ғой енді болашақта ше. Сол кезде ол менікі болады ғой енді. Ал мен оның үйіне бармаймын ғой, қыздың. Кеше менімен кетеді ғой. Кеше марғұланыз. Мәселе үйде емес қой, мәселе адалдыққа ғой. Адалдықтың не қатысы бар бірге? Тиесілі болу деген тек қана міне менің таңдауым, жүрегімнің иесі осы кісі, басқа ие жоқ онда деген сияқты. Шақ мырза, мен адалмын. Сен кәдімгідей адалдықтың көкесін көрсетіп жүрген қатысушысың ғой жалпы. Барлық тарихты ақтаратын болсақ. Жоқ, адал ол жүрегіне адал болып тұр ғой енді. Жүрегі таңдаған Шынар болып тұр ғой. Қазір екеуі бір-бірімен қосылды. Әзірше деп сөйлейік, е? Әзірше. Иә, әзірше деп сөйлейік. Шынар, қалайсың жалпы? Өзіңнің жүрегің не деп жатыр? Әзірше ме, жоқ па? Сторисіңе қарасақ, әзірше деп тұрған сияқты болды, е? Саламатсыздар ма, қайырлы күн барлықтарыңызға. Жоқ, әзірше емес, өз таңдауыма сенімдімін. Жоқ, қалай жаздың? Таңдауыма сенімдімін, бірақ ақтайды деген үміттемін. Яғни, ақтасыңшы деген сияқтымын. Ақтаймын деген үміттемін. Енді үмітсіз шайтан, біз пендеміз ғой, үміттенеміз әрбір нәрседен. Сол үшін өзімнің таңдаған ер азаматыма сенімдімін, өзіме де сенімдімін. Болашақта бұл қайталанған нәрсе екінші рет, соңғы рет қайталанды деп ойлаймын Олжастың өмірінде. Басқа қайталанбайды деп ойлаймын. Күнде соңғы рет. Бірақ бұл жерде бар ғой. Кешірші Дастан, негізі Шынар мен Олжастан емес, аяудан сұрау керек еді, қалың қалай жалпы деп. Ой, оның қалы жақсы. Ол есіне түсті жаңағы өзінің кім екенін. Қалайсыз, Камил ханым? Иә, менде бәрі жақсы. Бәрі жақсы менде. Ешқандай бір өкініш, реніш, ештеңе қалған жоқ. Реніш, ешнәрсе қалған жоқ. Кеше де бәрін қалдырып айтып тастадық қой. Кешегінге қалдырдым бәрін. Дайынсың, үміткер күтесің яғни? Иә, әрине дайынмын. Олжас, үміткер күтуге бола ма? Шақ мырза, екі реттен төрт рет болады енді. Қиналатындай да нәрсе болған жоқ, бәрібір де. Шынымен кеше Мейірбек айтып кетті, екі марғұланмен тастап кеткен жоқ қой деп. Қандай сұрақ? Марғұланның кешегі бір сұрағы қызық болып тұр да маған, мамаңнан сұрадың ба деп. Сен бұл жай ғана беймен не деп сұраймын дедің. Бірақ сен артынан сөз салдың да, ал соны айтып қойдың ба сен? Иә, эфирден шыққан кейін айттым. Рұқсат бер ма? Болады дедің ба? Марғұланның кешегі айтқаны деп шошытып жібердің ғой құрсын, басқа тақырыптарды көтеріп жіберейін деп тұр ма деп. Айтып жатсың, түсінбедім. Өйткені бірінші рет. Жоқ, кімнен сұраса да какая тебе разница? Жоқ, разница жоқ, просто бірінші рет сондай жағдай болғаннан кейін екінші рет те сондай болмады. Жоқ, сұрамайды, өз өзіне жауап бере алатын ер азамат қой. Ақыл кірген ғой онда. Сендер Олжас тарапына енді сөйлеуге қорқақтайсыңдар ау, өйткені. Міне, қолдаудың әкесімен көгесін көрсетеді. Камила ханым, мен қорықпаймын, баршаңызға қайырлы күн.
Жан аялымның сөздеріне таң қалам да жалпы ол кешегі махаббатты кеше қалдырып кеттім. Сонда қазіргі жастарды махаббаттар оңай да мысалы кеше жақсы көреді. Бүгін ұмыта салады екен. Жалпы мен осы махаббаттың мен сөзімді аяқтауға мүмкіндік бересіздер ме? Отқаным 6 ай болды. Соңыма вечно мені бөліп кесіп кішкене адамға мұрша берді. Өтініш. Андай білмеймін енді бұрында мысалы махаббаттың кәдімгідей мысалы ұмыта алмай жүретін еді. Ал қазір Мейірбек бұл махаббат болғанда жоқ қой. Бұл жерде сенім болды, сенім ақталған. Қайдағы махаббат? Не айтып отырсың бұл жерде? Өзің айтасың жаңа Солнышко балабақшасы деп. Оларда махаббат деген біздің шайымыз көбірек суйды олардың махаббатына қарағанда. Негізі сондай ғой дүние. Сондықтан мен бір таң қалып отқан жоқпын. Оның үстіне сен кеше мысалы Рамирияның сторисін көрдің бе? Күшті теңеу жасаған. Мысалы кеше Олжастың Шынармен билегенін көріп, нағыз мачо екенін, нағыз ер азамат екенін көзқарасынан көріп тұрмын. Әйел деген еркекті қалай өзгертеді екен жынағыз. Жүруші еді аяулымның қасында сүмірейіп деген сияқты бір сторис жариялапты. Өзің келісесің бе сонымен Олжас? Я Шах мырза, я толықтай келісемін негізі. Бірақ білмеймін мен өзім солай биге қаттырақ ашылдым. Ал мен келіспеймін. Негізі еркек қызды өзгерту керек қой, қыз еркекті емес. Енді кім мықтырады солай өзгертеді. Жоқ, Шах мырза мықтырақ емес. Енді бір күннің ішінде қалай ол бірден өзгеріп кете салу дегенде болмайды ғой. Уақыт уақыт деген көре жатасыз. Жоқ, сендердің билеріңді қарап, мысалы қараш Олжас қандай болып кеткен дейді. Бұрын ондай емес еді, ал қазір о деп отырды. Жоқ, Шах мырза ондай бір өнердің арқасы дейінші. Өнер. Жаңылған мына тарапта отырып, сөз салып беріп отыр. Олжас үшін өзің жауап бере берсінші. Олжас микрофонды қой. Олжас сонымен өзгерістер байқайсың ба? Маған бір жын айтты, араласпа, өздері білсін деді. Бір жын айтса неменеге микрофонды араласасың да микрофонмен араласпайсың? Жоқ, жеткізе алмай жатыр да, ойын түсініп тұрмын да. Олжас түсініп тұрғаннан кейін мен қоса салып жатырмын да. Соны сұрақты Олжасқа қояйық та, бірақ жауапты сен бер, кеттік. Сонымен Шынармен көбірек жарасқандықтан ба бұл көздегі жалындар пайда болған? Бұл бір өнерге деген, сайысқа деген бір құлшынысы деп айтайыншы, бір ашылғысы келді бала, басқаша көрінгісі келді. Осы жақта, осы уақытқа дейін Олжас тек қана ән айтып жүрді ғой, осы жерде ән айтып жүрді, бірақ бұл жерде шамалы би қосып бір өнерін көрсетті. Сенімен билесе дәл сондай болатын бе? Жоқ әрине. Бұл жерде Шахмырза, потому что я біз егер сіздерде бізге сайысқа Олжас пен Жаңылхан дегенде сразу көз алдымызға Жаңылхан мен қалай Олжас қалай билейді деген сияқты бәрімізде де сұрақ болды ғой. Содан кейін мен сразу өзіміздің жаңағы мен айтқаннан кейін солай билеген болатынбыз. Жоқ, күшті үйлесеттік иә, кәдімгідей. Кәдімгі бізге қызық болды екеулердің билері. Негізі бір бірімізді де аша алдық деуге де келеді. Себебі менің ғана взглядым емес, екеуміздің де кәдімгідей биге деген махаббатымыз бөлек болды. Осы жерден тоқтай сал. Иә, біз өйткені бағдарламамыздың негізгі миссиясына көшейік, өйткені бізге мына жерге қарасам жаңа үміткер келген сияқты. Қошеметпен шымылдықты жабайық. Жаңа үміткер келді, кімді таңдады екен? Кімді таңдапты? Мен сұрақ қояйыншы, аяулым саған үміткер келсе, қандай күйде боласың? Енді жақсы күйде боламын, мен қандай күйде болу керек? Кеше ғана жылап, деп, жоқ енді, ұнатқан қыздың несін сомдадың ғой енді? Мен айттым ғой, мен оны қызғаныштан жылаған жоқпын, мен тек сенгендіктен, сеніп қалғандықтан, үміттеніп қалғаннан жыладым дедім. Дәл сондай сөзді сенде бірнеше мәрте айтып едің ғой Жаңылхан. Маған жігіт кетті деп жылап жатқан жоқпын, өзіме ашуланып жылап жатырмын деп. Ерланда да солай болды жаңағы. Бір андай іш махаббатыма, жүрегіме бір ренжіп жыладым я. Иә, иә, дәл солай болды ғой. Бірақ енді махаббат не дейміз, ол просто ана Олжасты түсіріп, мынау типі менің таңдауым бірдеңе деп қатты түсіргеннен кейін айтып жатырмын. Жоқ, Жаңылхан. Бұл қайырлы күн баршаңызға. Балдарымның фанаттары әйтеуір эфирде бір 5 сөз айтсыншы, өтініш деп бүгін маған хат жазған. Мен айтам, кешіріңіздер құрметті жанкүйерлер, менің ешқандай әсер ете алатын жағдайым жоқ. Енді Балназым өзі жылына 10 сөз айтады, оның 5-еуін эфирде бір күнде айтып тастаса, содан кейін ата-анасымен қалай сөйлеседі деп. Кеттік, иә. Кеше бір прям активный болған, әрең микрофонды алған едім, кеше бір пікірді айтып. Және де айтқым келеді, Жаңылхан, сен қыздың психологиясын білу керексің ғой. Қыздар бір қатты жылап алады, зато жібереді. Жігіттерде керісінше кейін ғана түсінетін болады, как минимум бір айдан кейін деп ойлаймын. Олар басқаша, иә, деп ойлаймын. Деп ойлайсың ба? Иә. Керемет, Балназымның сөзін естідік. Енді үміткер кімге келді, соны экраннан көрейік.
Салам. Шығыс Қазақстан облысынанмын. Мен ақ көне жан-жақта өтіп шықпын. Менің таңдағаныңызға рахмет. Иә, солай өткен жолы ғана айтып едім. Өзің де айтып едің, мен де қолдап едім, бірақ білмеймін. Содан кейін өзіңнің сөзіңнен өзің секіріп кеттің ғой, әйтеуір. Мен үміткер қабылдай берсем бе деп, жоқ, ол жас дедің соң мен. Сол қателесіп қалдым, шынын керек, сол үшін ғой жылаған. Үміткерімді күтем. Бірақ сенде мысалы мынандай дүние бар ма? Ара қатынаста принцип бар ма? Жігіт мені ешқашан өмірімде тастамайды, мен тастауым керекпін жігітті деген сияқты. Өйткені байқасам ол жаста бар сияқты. Қыз мені тастай алмайды, мен тастауым керекпін деген. Өткен өткен жолы мысалы махаббат көрсетемін, соңына дейін барамын, үйленемін, ойбай жақсы көремін, өмірімнің соңына дейін деген сөздер кәдімгі қазір мені тастамасын, соң кейін ертеңіне мені тастайын деген сияқты дүние болған сияқты. Қалай ойлайсың, Камила? Ұқсас, иә. Ұқсас қой, өйткені ертесі күні бірден шынарды деп бастады. Сонымен аяулым. Сондай принцип бар ма? Ондай принцип жоқ екен менде. Яғни саған бәрібір кім кімді тастайды, ең бастысы жақсы. Жақсы болса жалғассын, жаман болса тоқтасын, кім тоқтатса да. Енді ортақ шешіммен тоқтауға да болады ғой, бір-бірін түсірмей. Бірақ осы жолы сенде ондай болған жоқ. Солай болу керек болды, сондай нәрсеге лайықты болды ғой. Бірақ білмеймін енді, аяулымның көңіл күйі бір таныстыққа лайық көңіл күй деп ойлайсыздар ма? Кәдімгі бір жұмыс, жаңағы өзі қаламайтын жұмысқа әңгімелесуге келген сияқты. Собеседование дейді ғой яғни. Мен алдын ала бұл жаққа жұмысқа тұруға жоқ, просто қобалжып отырмын да. Бірақ жарайды енді, сөйлесе салайын деген сияқты. Просто көңіл күй түсіп кеткен сияқты, ана тастанды қыз деген енді атқа ие болып тұр ғой мына жерде. Шынымен де ол енді Олжас енді әңгіме барысында енді неге күліп отырсың деймін де, бағанан бері мұңайып отырсың, бір эмоцияң тез өзгереді екен. Бұл жерде кеше өзі айтқан болатын, болды таныстықты тоқтатамын, үміткер қабылдайын деп. Бірінші ол кісі өзі айтты, и содан кейін бұл жерде тастанып отырған мен негізі. Содан кейін енді жертван іздейік осы жерде. Қыздар бәріміз Олжастың басын сипаймыз. Бір, екі, үш, кеттік. Сипаңдар, сипаңдар. Махаббат не істеп отырсың? Шынар бар ғой, қыздар шашын. Махаббат жалпы клубтан сразу келе саған сияқты ұйықтамай. Образын қарайтын болса. Сен не шатағың бар? Сен не шатағың бар, айналайын? Осындай киімді мақтайсың ғой сен. Өзіңде қашан мақтадым мен? Өзің қасында осындай қызым жүргенін қалайсың ғой, сондықтан не надо так. Кенженің бір әдеті бар, өзінің үміткерлерін, бұрынғы үміткерлерін түсіруге тырысады да, барынша эфирде жаман көрсетуге сондай тырысасың. Не үшін? Себеп бар ма? Жоқ, менің ойымша Кенже әлі өзіне құрбанды таңдап үлгерген жоқ. Жаңағы детекторы не анаған тиісетін, не мынаған тиісетін, кімге тиісетінін біле алмай отыр да. Қазір тағы да бір 15 минуттан кейін нақтылайды жігіт, содан кейін тек қана соған тиісе береді. Иә, Азиза. Жаушақ мырза, мына жақта Олжас бүкіл кінәнің барлығын қызға ғана лақтырып жатыр ғой. Сен қалай ғана дәтің барды, осының барлығын биді де қызға лақтыра салдың, таныстықты тоқтады. Сөйлеп алайын, иә, тыңдап ал, иә. Таныстықты да тоқтатты өзі деп барлығын қызға ысырап жатсың. Ол сонда қалай? Болашақта да бүкіл кінәнің барлығын шынарға да лақтыра саласың ба? Қыздан қызға секіріп, сүйтіп жүресің ба сонда? Ысырап деген артық қалған тамақ, артық қалған дүние. Ысырап деген жозу деген. Ысырап, иә. Ысырап деп. Жоқ, жаңа енді не істеп қалмасын деймін ғой, енді қызды тастап кетті деген неге қалмасын деген сияқты қылып айтып қалған мен. Неге жүректеймін де деген мен енді қасында болмасаң да сені ойлап мені тастады деп айтып отыр. Қараш, бағалайсың ба бұны? Жоқ, енді болды ғой, кеш қой, бәрі бағаласаң да бағаламасаң да. Кеше мен таңдауымды жасадым, енді ол кісі де өзінің бақытын табуға лайықты ғой. Жоқ мырза, мына жерде Олжас қыздан қызға секіріп үйреніп қалған ғой. Қызға да барлық сөздің бәрін қыз жауап береді, соған үйреніп қалған ғой Олжастың еті. Оған таңғалудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Шынар, осыдан кейін сен де басқа қыз келсе де сен де тастанды болып қалмағаныңа кім кепіл? Енді өмірде ешкімге кепілдік бере алмайды ешқандай. Бірақ сен айтып жатырсың ғой, мен Олжасқа сенемін, осы таңдауға бұдан кейін қателеспейтін сияқты деп. Олжас осымен үшінші рет қателесіп отыр, төртінші, бесінші рет қателесіп деп. Бәлкім енді Шынардың жүрегі басқа бір жігітті таңдайтын шығар. Ой, Шақ мырза, Олжасына уже сенім жоқ, әлі бала ғой, секіріп жүре береді қоян сияқты. Жоқ, бұл жерде ше андай өздерің үміткер қабылдап олармен сөйлесіп отырасыңдар да, мен мысалы аяулымға сөз салып біз жұп болған жоқпыз ғой, дұрыс па? Сендер де үміткерлеріңді қайтардыңдар ғой, сол сияқты ғой. Енді екеуміздің арамызда түсініспеушілік болып тоқтады, одан сендер не үшін мен жұп болып махаббат көрсетіп барып тастап кеткен сияқты қылып не істеп жатсыңдар? Олжас, сен мысалы қазір қызға бәрін, кінәнің бәрін қызға не істеп жатсың, қыздан қызға ауысып жатсың, осы бір күні өзің басыңа келеді деп ойламайсың ба? Жоқ, мен қандай кінә арттым қызға? Кешегі бір аяулымға бір артық әңгіме айттым ба? Жоқ, аяулымға артық әңгіме айттым ба? Сен тоқташы.
Ангел. Өзің басыңа жоқ, аялым типа жерге түсіріп отсын, анау-мынау дейсің де. Мен не деп айттым оған? Ол ғой кешегіден бері жерге түсіріп, мен іштен айтқан жоқпын ол тарапына. Сендер не көресіңдер, мен түсінбеймін вообще. Жоқ. Кімнің аялымның көз жасына қалғанына абырой болып көріп отсың ба сен? Кеше ұялмай таныстықтың етін официально даже тоқтатпадыңдар, ортаға шығып мына жерде ұялмай биледің, оған еще шынармен таныстықты бастадың, қазір еще ұялмай айтып отырсың мен оны тастадым деп. Соны абырой көріп отырсың ба сен? Жігіт шыма бұл. Балназым бұл жерде оның өзі, аялының өзі оның алдынан бері неше рет өзі ел халықтың алдында отқанда тормоз былай дегенде ер адалдықты көрсетті, жай ғана сөзбен қызар айта береді. Енді тормоз деп айтып отыр, капризничать еткен ол нормально. Жігіттерге вот капризничать, ерегесі бір нәрсе жаса көп сөйлеу вообще жарасымды емес. Енді қарашы, мына жерде тормоз деп жатыр, мына жерге келгенде деген біраз нәрсе айтты Олжас, бірақ енді отырды ол жағынан ешқандай не жоқ түсіретіндей, бірақ енді көз жасы сол Олжастан қызға секірт деген көз жасы емес, просто сенімді ақтамады деп өз аузынан шығып отқан сөз ғой. Бірақ қазір танысам деген ынтасы да жоқ сияқты, білмеймін. Иә, сондай сияқты. Не істейміз? Жалпы үйленуден ынтасы жоқ сияқты ғой, өзінің түріне қарасаң. Жоқ, үміткер қабылдаймын. Жоқ, әлде сен өмірде де осындай робот сияқты суықсың ба? Танысуға дайынмын деп айтсайшы. Дайынмын, иә, таныстыққа дайынмын. Менің ойымша сен таныстыққа қарағанда ұйықтауға көбірек дайын сияқтысың. Жоқ, енді эмоциям онша бермейтін, мен кінәлі емеспін ғой, жалпы таныстыққа дайынмын, иә. Мүмкін сол эмоцияның жоқтығынан шығар аяулым, Олжас екеуінің араңда ештеңе болмаған. Мүмкін жігітке бір жылулық керек пе еді, ынта сезіну керек пе еді, иә. Солай екен. Еркелігімді наоборот көтере алған жоқ қой ол. Сен көрсетсеңші, көтере алатын жігіт келетін шығар. Иә, күтем келсін енді. Үміткер күтем келсін. Таныстықтан иә дайынмын. Махаббат деген не? Махаббат деген сезім. Шах мырза, кішкентай кезімде Робокоп деген кино көретінмін, содан айнымай отырсың бүгін бар ғой. Олжас аяулымның қасында кішкентай бала сияқты болып тұр да, аяулымға менің ойымша жасы үлкендеу ер азамат керек деп ойлаймын. Бәлкім, бәлкім дәл сондай жігіт келген де шығар. Көрейік үміткерді. Келіңіз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Танысайық, есіміңіз? Есім Мейрамбек болады. Мейрамбек, жасыңыз? Жасым 20-да. 20-дасыз. Аяу бізде 19-дасың ба сен? 18-де, 18-де. Неге нақты аяулымды таңдадыңыз? Так. Және біраздан бері бақылап жүрсіз бе жалпы? Иә. Күтіп жүрдіңіз бе ол жаспен ара қатынасты жүрген кезде? Қашан тоқтайды екен деп бақылап. Мінезі ұнай ма қыздың? Иә, мінезі ұнайды. Қыз суықтау кішкене. Иә, білемін оны. Білесіз. Ешқандай кедергі болмайды. Жоқ, кедергі болмайды. Қай жақтың тумасысыз? Шымкент қаласының. Аха, нақтылай кетсек? Нақтылай кетсек, Жетісай. Аяулым, сенде кәдімгі басқа қыздардікіндей бір фобия жоқ па? Жоқ па болғанда ол бірінші шығарды ғой сол фобияны. Ойбай, жоқ, мүмкін емес деді ғой бірден. Айтпақшы, иә, иә, иә. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Мені таңдап келгеніңізге өте қуаныштымын. Жалпы бізде андай менталитет қой, ана ерсі жат деп алдында айтып кеттім ғой, менше просто андай ғой бізде. Оңтүстік Шымкент жақтардың жалпы салт-дәстүрлері, салт-дәстүріне біз үйренбегенбіз да, бізде шығыста салт-дәстүр мүлдем басқандай. Сол жағынан кішкене фобия бар шамалы. Шамалы ма, жоқ әлде қорқасың ба? Жоқ, жоқ, қорқпаймын, просто енді естігеніміз ғой, естігеннен фобия болып қалған. Қарашы, мына жерде шамалы бар дейді да, мысалы бәрі сендерге ыңғайланып тұрмайды ғой. Сен соған қарай бейімделуің керек қой, келін болып келгеннен кейін сол жердің салтына, сол жердің дәстүріне бағынуың керек. Сен енді ол жерге барғанда маған ыңғайлы емес деп отпайсың ғой, енді Шымкентке барып. Бұйырғанын көреміз. Солай. Жоқ, сенің өңірге бөлетін негіз вообще дұрыс емес. Шығыс Қазақстанда да мысалы салт дәстүрді ұстанатындар бар, ал сен аласындағын тек қана оңтүстік Қазақстанға тіреп қоясың. Батыста да мысалы салт дәстүрді жақсы ұстанады. Сен тек қана бір өңірге ғана қадалып қалып тұрсың да, а так адамға байланысты, отбасыға байланысты. Жоқ, жоқ, мен қадалып жатқан жоқпын. Ол жаққа да баруға, тұрмыс құрып сол жаққа тұруға да мен қарсы емеспін, просто біз жақта ол жақта ұстанатындай салт дәстүр жоқ деп айтып жатырмын. Сәлем салу деген сияқты. Шымкенттік ғой, сол кезде Олжаспен танысар кезде не ойладың сен?
Енді бізде тек таныстық болды ғой. Жоқ, егер таныстықтарың жақсы жалғасатында алдында не ойладың? Ол жаста шын кеттің. Ештеңе ойлаған жоқпын, айтып отырмын ғой, мен бейімделем, оған қарсы емеспін. Неге үміткер келгенде не қорқып отырсың, фобия бар дейді? Қорқып отырған жоқпын, бір андай, енді өмірімізде болмаған ғой ондай дүние, бірақ бір елден естігеніміз бар да, содан мә деп қаламыз. Ол ел айта береді негізінде. Мейрамбек, сіздің ағаларыңыз бар ма? Иә, бар. Үйленген бе? Жоқ, үйленбеген. Жеңгелеріңіз жоқ әлі? Жеңгем жоқ. Қанша ағаңыз бар? Бір ағам бар, екі сестрам бар. Екеуі тұрмыста. Ағаңыз үйленбей жатып, үйленуге рұқсат бар ма сізде? Иә, кезек күтуші еді ғой негізі. Жолын берді, сол себепті. Сіз кенжесіз ба үйдегі? Иә, үйдің кенжесі. Демек, ата-анамен тұрасыз? Иә. Жетісайда? Жоқ, осы Алматы қаласында. Көшіп келгенсіздер ме барлықтарыңыз? Иә. Ата-анаңыз барлығы осы жерде тұрады қазір, иә? Иә. Ата-енемен тұруға қалай қарайсың, Ая? Өмір бойы армандаған. Ата-енемен тұруға қарсы емеспін мүлдем. Қайта жақсы ғой, білмегенді үйретеді енен. Жер үйде тұрасыздар ма? Иә. Енді жетісайдағы енді мысалы келіндер шығып таң атысымен жаңағыдай есік алдын сыпырады деген сияқты, үйдің жұмысын барлығын әдемілеп тұрып сықитып жасау керек деген дүниелердің барлығы сақталған шығар үйлеріңізде? Иә, ондайлар қалған. Қорықпайсың ба? Жоқ, қорықпаймын. Таңғы алтыда тұрып есік алдын сыпыруға дайынсың? Қайдағы алты, алтыда тұрсаң жаза береді ғой, таңғы бесте тұру керек. Енді келін болғаннан кейін Камила ханым, бұл міндет деп ойлаймын. Біздің міндетіміз ғой. Онда неден қорықтың сен? Жоқ, қорыққанда андай қорқып отырған жоқпын, просто бізге шамалы жаттауда олардың енді бұйырса, егер сол жақта тұрмыс құрып, сол жақта үйленіп, сол жақта қалып жататын болса, енді бейімделеміз ғой, ол жаққа да үйреніп кетеміз, үйренісінеміз ғой. Мен айтасам болады ма, негізінде қазір мен үйлесімділік көріп отырған жоқпын бұл неден. Неге? Таныстықтан. Неге? Кішкене аяулымды енді мен қанша күн болды келгелі біліп қалдым да, бірақ та бұл жігіт өзінің аяулының типінде емес сияқты. Жоқ. Кішкене үйлесімділік сырттай жоқ. Іштей білмеймін, бірақ бұл жігіт аяулымды ертең жауып тастайтын сияқты. Мен келіспеймін, наоборот, түркелбет келсет, мен айттым ғой саған, мен сияқты жігіт келеді деп. Маған түркелет, негізі жақсы жарасып тұрсыңдар. Және, және аяулым, мен сені всегда қолдаймын, бірақ та жаңа Шах мырза дұрыс айтып отыр, сен қыз қылығымен татты ғой, сенде қылық жоқ, сен былай. Иә, сезім депші, робот сияқты. Жоқ, енді бірінші рет шығып отқаннан кейін қобалжу болады ғой енді. Қобалжыма сен, қобалжу бөлек, қылықтардың қыздың қылығы эмоциясы бөлек қой. Жарайды енді, көреміз. Ашамыз ба? Сұрақ. Аяулым, шынымен де регламент бойынша жүретін бір механизм ғой деймін, өйткені білмеймін, бір әңгімелесу, қалайсыз, қай жылғысыз, қызметіңіз қандай, қай оқуда оқыдыңыз, кітап оқисыз ба деген сұрақтардың барлығы маңызды емес. Үйленуге келдім, үйлену керек деп отқан сияқты. Жарайды, шымылдық ашылғаннан кейін бірден той болып кетуі мүмкін, сондықтан алыстамаңыз. Кеше ғана кенеттен ара қатынасы тоқтап қалған аяулымды бүгін таңдап Мейрамбек есімді үміткер келіп отыр. Аяулым енді көп эмоция көрсетпей отыр, білдіртпей отыр. Кәдімгідей Шах мырза қалжыңдап та айтып жатыр, регламент бойынша жүретін қатысушымыз мүмкін қазір үйленуге ұсыныс жасап жіберетін шығар деп. Аяулым, ұйқың ашылып кішкене өзіңе келдің бе? Бірінші күні үміткер қабылдап отаға шығып отырғаннан кейін шамалы қобалжу бар. Жалпы Мейрамбекке сұрақ қоя кетсем, жалпы Мейрамбек, сіздің қызға деген талаптарыңыз қалай? Талаптар бар ма, белгілі бір? Болашақта ма? Иә. Болашақта қояр талабым имандылығы ең бастысы. И адалдығы ең бастысы. Адал болса, сұрақ қойып жүрсің бе? Ал, ассалаумағалейкум, Мейрамбек. Намаз оқисың ғой деймін, иә, жалпы, иә? Қалай дейсің? Намаз оқисың ғой деймін, бес уақыт, иә? Жоқ. Жалпы бұрында ара қатынасың болды ма? Иә, болды. Соны айта кетсең, не үшін, қалай болды жалпы? Үш жыл жүргем, үш жыл көлемінде. И үш жыл болған кезде мен армияға кеттім. И сол уақытта Қарағанды қаласы. Жалпы Қарағанды қаласы ВВ-да. Және күтпеді ме? Күтпеді ме қызыңыз? Так, менің, иә? Қызыңыз күтпеді ме сонда әскерден? Алып қашып кетіп қалды. Менің өзім досым. Досың сенің қызыңды сен әскерде жүргенде алып қашып кетіп қалды. Иә. База жоқ.
Не деген нағыз адалдықтың бір үлгісі екен, е? Достық тарапынан да, содан кейін қыздың тарапынан да. Қазір ол сенің досың ба? Жоқ, қазір араласпаймын. Енді яшты, мен де бұдан кейін қалай араласасың, е? Міне, дос деген, бұндай достармен жаудың қашып. Заман өзгерген ба, адам өзгерген ба деймін да, досы алып қашып кетті десе, уу деп шапалақ ұрып отыр да. Мен түсінбедім сендер. Дәл сондай достар отырған жерде. Жоқ, сондайды қолдайтын адамдар осы жерде, значит, отырып ғой деймін да. Сонда сатқындыққа қолдайтын қандай адамдар адам болып тұрса деймін. Дастан ерекше қошемет деді ғой мысалы сол кезде. Жоқ, мен армияға служить еткен үшін қошемет дедім. Жоқ, ол досым қызымды алып кетті, алып қашып кетті, мен әскерде жүргенде дегенде, уу дедім ғой. Мен сен армияда служить еткен жігіт деп қолдым айттым ма досыңның істеген тірлігі некрасиво. Мейірбек айтып отыр ғой, мен қызымды алып кетті ол, соны қолынан келеді оның. Ойба, сенің махаббатың еді иә, кәдімгі мың жыл жүрген, иә? Не? Ренжіп жатсың маған? Ренжіп отыр саған. Қызықсың сен. Керемет, енді біз шымылдықты ашамыз ба, әйтпесе қазір ұйықтап қалатын сияқтымыз ғой бүкіл Қазақстан болып. Ашайықшы, тезірек ашылсын. Керемет, бір-бірін көрді, енді үйленеді, е? Жоқ, әрине. Аласыз ба қызды? Енді бәрі жақсы болып жатса. Тұрмысқа шығасың ба? Жоқ. Неге? Енді танысып көрейік, көреміз. Бірақ танысып көруге уақыт бар кезде сұрақ қоймай отырсың, сондықтан танысуға ынта жоқ па деп ойлап отырмын. Бірден үйлене салған. Жалпы сұрақтарым қоя берейін. Жалпы менің мінезім баршылық. Және де осы өткенде Олжас айтып еді ғой, мінезін шамалы мінезімді қой, сыпайы болғандарын айт, маған сыпайы қыздарын айт деп, жалпы мені бұрыннан танып келдіңіз ба? Бітекші аяулым, сұрақтарың көп сияқты ғой енді, бірақ біздің қазір кәдімгі ұйықтайтын уақыт емес, әлі сағат бір болды. Сондықтан не, сырласу кафесіне барасыңдар ма? Иә, барып көрейік. Керемет, барады екен. Ендеше жарнамадан кейін Дастанның әңгімесі. Мейірбек ренжіп отыр, мен қызымды тартып алдым деп. Қалай жалғасып жатыр екен таныстықтары? Жарнамадан кейін, алыстамаңыз.